Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде Ой Сарап студия қонағы жастар ресурстық орталығының басшысының орынбасары Құдірет Ғабитов мырза қонақта. Қош келдіңіз, Құдірет мырза. Рахмет. Құдірет мырза, енді жастар ресурстық орталығы жалпы жасыл ел жобасын қолға алып іске атқарып жатқаны бірінші жыл емес. Осы жоба жалпы міндеттері, мақсаты жайлы өзіңіз бір ақпарат беріп өтсеңіз. Жасыл ел жастар еңбек жасақтары ол биылғы жылмен есептеген кезде бұл 20-шы маусым болып саналады. Жалпы республика бойынша жүзеге асырылып жатқаны Алматы облысы болып бөлінгелі бері мынау 2-ші жыл жұмыс жасап жатырмыз. Оның басты міндеті жастарды мерзімдік жұмыспен қамту, ақылы мерзімдік жұмыспен. Айлықтары ол кісілердің 85 мың теңге осы жылға ең төменгі жалақымен саналады. Жұмыс күндері әр неге бөлінеді, жасына байланысты бөлінеді. 14-15 жастағы балалар үшін 4 сағаттық жұмыс күні, 15-16 жастағы балалар үшін 6 сағат, 18 жастан 35 жасқа дейінгі жастар үшін, соответственно, 8 сағат. Бұлай бөлінетін себебі ол Қазақстан Республикасының Еңбек кодексінде сондай шектеулер қойылған. Бірақ жаңа 4 сағат, 6 сағат, 8 сағатына қарамай, барлығына жалақы бір қалыпты ғана 85 мың, одан кем емес, одан төмен емес. Пенсиондық отчислениялары, былайша айтқанда, пенсиондық алымдары мен салықтары сол 85 мың теңгеден алынады. Жақсы. Енді әрбір санатты айтып өттіңіз ғой, жалпы қанша адам жұмыспен қамтылады осы жасыл елде? Биылғы жылға 1000 адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Қазіргі таңда жұмыстарын бірінші маусым бастап кетті. Ол жерде 650 адам қамтылып тұр облыс бойынша. Келесі айға 350 адам қамтылу жоспарлануда 42 айында. Жақсы, рахмет. Енді Құдірет мырза, қазірге дейінгі атқарылған жұмыстарға тоқталып өтсеңіз. Қазірге дейін атқарылған жұмыстар бойынша, жасыл ел бойынша жақында осы ашылу салтанаты өткізілді. Ашылу салтанатынан кейін біріне дейін осы маусым айының біріне дейін бізде құжат жинау рәсімдеу жұмыстары өткізілді. Одан бөлек бұл жасақшылардың жаңағы еңбек табелдері құжаттарын толтыратын органдармен келісімшарттар ұйымдастырылды. Келісімшарттар бойынша аудан орталықтарында ЖКХ жауап беретін болады. Ауылдық округтарда ауылдық округ әкімдіктері жауап беріп, олардың балалардың жұмыс жасайтын орындарын анықтайды және де келу кету уақыттарын белгілейтін болады. Иә, жақсы. Енді жұмысшылардың былайша айтқанда осы жасыл елге қатысып отқан жұмысшылардың негізгі атқаратын жұмыстары қандай, не істейді? Жасыл елге қатысатын жұмысшылардың негізгі атқаратын жұмыстары, бұл жерде техникалық спецификацияда өзі бірнеше бағыт көрсетілген, сол бағыттар бойынша тазалық жұмыстарын өткізу, үлкен кісілерге, қарт адамдарға, отбасы жағдайы төмен, жаңағыдай мүгедек жандардың ауыл аймақтарын тазалауға көмектесу, жасыл ел апгрейд дейтін шарамыз бар. Одан бөлек антиграффити, ол бізде көбінесе мына қалалық аймақтарда кездеседі, есірткі заттарын жарнамалайтын жазбалардың көздерін жою бойынша, және де скверларды, арықтарды, су маңдарын, көшелерді тазалау, оның барлығы әрине жергілікті атқарушы органдар қай жерді тазалау керек деп ұсыныс білдіреді, сол жерлерді тазалайтын болады. Көбінесе қазір мына Таза Қазақстан жобасы аясында жастар ресурстық орталығына да жергілікті әкімдіктерге де барлықтарына жоспар берілген, сол жоспар бойынша өз қызметтерін атқаратын болады. Жақсы, рахмет. Енді жасыл елде жұмыс істейтін жалпы жасыл ел жобасы қай аудандарды қамти ма? Жалпы тек қана осы Алматы облысының орталығын ғана ма, әлде шеткі аудан ауылдарға тазалықтарына да жауап бере ме? Жасыл ел жобасы бүткіл осы Алматы облысында орналасқан, қазіргі таңда енді 9 аудан бір қаланы қамтып жатыр. Оның ішінде аудан орталықтары қалалар ғана емес, ауылдық округтерден де. Мысалға айтатын болсақ, ең шеткі ауылдық округте жұмыссыз бір 5 жас болатын болса, өздері жұмыс жасаймыз деп ниеттерін білдірген болатын болса, сол 5 жаста алып, сол ауылдық округтің әкімдері өздері жаңағыдай табелдерін құрап, жұмыстарын белгілеп жатыр. Жақсы, енді бұл жасыл ел жобасы қалай өткізіледі? Жалпы тендер арқылы өткізілетін жоба ма бұл? Жасыл ел жобасы бұл жыл сайын госзакуп сайтында шығатын болады.
Госзакуп сайты арқылы бізде осы жылы NS Group LTD жауапкершілігі шектеулі серіктестік ұтып алған болатын. Негізінде жоба шілде айының бірі күнінен басталып кету керек болған. Онымен өкінішке орай Госзакуптың талаптарына байланысты қатысқан бірнеше компания болды. Сол қатысқан компаниялардың нелер болды? Арыз шағымдар болды жеңімпазға. Соны қарастыруға біз бір ай уақыт жоғалтып алдық. Сол үшін жоба кеш басталып, осы тамыз айынан бастау алып жатыр енді ғана. Жақсы, енді бұл жобаға қанша қаражат бөлінді? Жобаға 150 миллион теңге қаражат бөлінді. Оның ішінде қосылған құн салығын алып тастап шығарамыз порталға, өйткені қосылған құн салығының өзі 13 миллионның маңайында. Сол 13 миллионын алып тастап шығарған кезде қалған 131 нәрсе миллионы қойылды. И жеңімпаз, мысалға, бірнеше компания қатысады ғой. Бірнеше компания қатысқан соң, кім ең аз бағада орындай аламыз деп ұсыныс білдіреді, сол адам ұтты. Былайша айтқанда 127 миллионға ұтты, қателеспесем. Жақсы, рахмет. Енді жасыл ел жобасы бойынша алдыңғы жылы көптеген мәселелер туындаған болатын, енді оны бәріміз білеміз. Жалпы мыңға жуық адамның жалақысы кешіктіріліп, көптеген арыз шағымдар түскен болатын. Осы жылы сол мәселе қайтадан қайталанбайды ма? Енді оның қайталанбауына ешқандай гарантия беру мүмкін емес деп ойлаймын. Өйткені ол жастар ресурстық орталығының немесе әкімшілік тарапынан ешқандай оған әсер ету мүмкін емес. Бірақ біз осы жылы поставщикке ескертіп айтып отырмыз. Бірінші сезонда мысалға 650 адам алдың ба жұмысқа, қамтимын деп 650 адамға 85 мың теңгеден ақшаңды қазірден бастап дайындап есептеп, айдың аяғында табелге сәйкес төлеп беретіндей бол деп. Оның барлығын ескертіп айтып отырмыз. Енді NS Group LTD жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз мойнына алып отыр. Ол бағыт бойынша айлықпен кешіктіру болмайды деп уәде беруде. Жақсы, одан бөлек алдыңғы жылы тағы қандай мәселелер туындап еді? Алдыңғы жылы сол ең басты мәселеміз осы жалақының мәселесі болған. Ол кезде де осы компания ұтып алған болатын. Бұл компания ұтып алғаннан кейін өздерінде қаражат тапшылығы жетпей қалып, қаражат тапшылығы болып қалып, ақшалары жетпей жалақы беруге. Бұл кісілер жастар ресурстық орталығынан қаражат сұратқан болатын. Онымен енді Қазақстан Республикасының заңнамаларына сай кез келген мысалға ұтып алған кәсіпкер Госзакуппен бірінші орында жұмысын жүргізіп, соның есептік құжаттарын өткізу керек. Сол есептік құжаттарының дұрыстығына байланысты содан кейін барып мемлекеттік мекемеден қаражат бөлінеді. Ал бұл кісілер ақша таппай қалып бізден көмек сұраған болған. Одан бөлек тағы да басты мәселе ахват мәселесі. Мысалға жол картасы дейтін бағдарлама бар. Жол картасы бойынша өткен жылда 1365 адамды қамту керек деп берілген болатын. Жол картасы, мен сізге түсіндіріп айтайын, мысалға биыл 24-ші жыл болатын болса, жол картасын 23-ші жылы бізге план қояды. План бойынша 1365 адамды қамту керек дейді. Біз соған сай 2024-ші жылы 1365 адамды қамту керекпіз. Бірақ та бөлінген сумма, мысалға айтатын болсақ, 23-те 150 миллион бөлінді. 24-те 23-ке қарағанда ең төменгі жалақы 70-мінен 85 мыңға өсіп кетті. Әр адам басына 15 мыңнан шаққан кезде ұжы оның өзі кәнің бесуіме олады. Одан бөлек басқа да заттардың, құрал жабдықтардың, торсамы жасыл елдің жасақшыларының киетін киімдерінің бағасының өзгеруіне байланысты мына бөлінген сумма уже мына жақта 1365 адамды қамтуға жетпейді. Сол себепті адамдардың саны қысқарады. Осы негізінде бізде басты мәселе. Ол бойынша енді бұл жолы жылдың басында мәслихат отырысында ескертіп сұратқан болатынбыз. Бізге осындай 1365 адамды қамтуымыз қажет, бізге ақшамыз жетпейді. 1000 адамды ғана қамти алатын болып тұрмыз деп, өйткені ол жерде жаңағы не только мысалға айтатын болсақ, киімдерімен жаңағы қолғап, мешок, одан кейін жаңағы айлықтарының ғана ақшасы емес қой ол жерде. Мысалға айтатын болсақ, каждай краскілеуі бар, баллончиктегі краскілері бар,
Торсан валиктер бар, олар жаңағыдай тал отырғызу керек, талдың өзінің суммасы бар определенный. Сондай моменттерге жетпейтін болған соң сұратқанбыз. Ну, өкінішке орай берген жоқ, сол себепті адам санын азайтуға тура келді. Бұл жылдағы болатын мәселе, жылдағы болатын проблема. Жақсы, рахмет. Енді тендерді өткіздіңіздер, арнайы кәсіпкер алды, иә, мердігер жұмыс істейді онымен. Жалпы оның жұмысын қадағалау бойынша жұмыстар қалай атқарылады? Оның жұмысын қадағалау бойынша қараңыз, мердігермен, получается, поставщикпен, мына жергілікті атқарушы органдар айттым ғой, аудан орталықтарында ЖКХ-лар, сельский округтарда, ауылдық округтерде, ауылдық округтің әкімдері, солар тікелей трехсторонний договор дейді ғой, үш жақты келісім шарт арқылы жұмыс атқаратын болады. Олардың балалардың келіп кетуін, табелін барлығын сол келісім шартта көрсетілген адамдар белгілейтін болады. Ол мемлекеттік басқарушы органдардың адамдар, былайша айтқан кезінде. Және де одан бөлек осы жылы келісім шартқа бір өзгеріс енгізген болатынбыз. Келген балалардың әрқайсының жеке-жеке суретке түсіріп, видео фиксация жасау, бейнефиксация жасау. Ол бейнефиксацияны Телеграмдағы өзінің арнайы ашылған чаты бар, осы организатор проекта дейді ғой, организаторымыз, ұйымдастырушысы NS Group LTD-ның ашқан Telegram группасында сол жерге жіберген кезінде каждый видеоның, каждый фотоның исходниктарының датасы болады. Сол дата бойынша біз нақты қадағалап отырамыз. Ол баланың келіп кеткенін. Жақсы, рахмет. Енді мердігердің өзімен жұмыс қалай жүргізіледі? Мердігердің өзімен жұмыс келісім шарт негізінде жүргізіледі. Көбісі қателеседі, мысалға айтатын болсақ. Өткен жылы жаңа проблема болды деп айтып отырмыз ғой. Сол басты мәселе жалақы мәселесі болған кезінде ел жұрттың барлығы жастар үйі орталығына әкімдіктерге шығып кетті. Осы біздің ақшамызды беріңдер, сендер бермей жатсыңдар деп. Ол шындығына келген кезінде не әкімшілік, не жастар үйі орталығы біз мысалға айтқан кезде заказчикпіз ғой. Олар поставщиктер, мердігерлер. Заказчик ешқандай ақша төлемейді, пока поставщик оның ақшаны жаңағы байыстарға төлеп бермейінше, оны дәлелдемейінше төлеген. Вот, сол кезде адамдар бізге шығып кетті. Құзыретті органдарға хабарласты, ол хабарласқаннан мысалға ол ешқандай әрекет жасай алмайды, пока олар мысалға айтатын болсақ, поставщиктің өзінен сұраулары керек еді. Өйткені келісімшарт NS Group LTD-мен жасалынды ма? Кіммен келісімшарт жасалды, сол адамнан сұраған дұрыс. И олар төлеп берген соң, бізді олардың ақшасын ұстауға бізге де ешқандай не жоқ, қиындық жоқ. Орын-орынмен кете беретін болады. Рахмет, Құдірет Мырзен. Келесі сауалымызға көшсек, жалпы жастар ресурстық орталығынан жұмысына тоқталып өтейікші. Бүгінде жастар ресурстық орталығы бәрімізге мәлім, үлкен жобалармен жұмыс атқаруда, ия. Әр сенбі, жексенбі, жұма сайын орталық алаңдарда түрлі шаралар атқарылады. Солар жайлы қысқаша ақпарат беріп өтсеңіз. Жастар ресурстық орталығының басты жұмысы, бізде Қазақстан Республикасында жастар санаты болып, 14 жастан бастап 35 жастағы азаматтар кіретін болады. Жастар ресурстық орталығы осы жастардың дұрыс бағытта дамуын, бос уақыттарын тиімді пайдалануын, әлеуметке, халыққа деген пайдалы, ешқандай зиянсыз өмір сүрулерін қамтамасыз ету бағытында жұмыс жасайды. Оның ішінде бізде, соответственно, НИТ санатындағы жастар дейтініміз бар. НИТ санатындағы жастар дегеніміз көбісі шатастырады мына құр жұмысшы жастармен. Ол жұмысшы жастар дегеніміз, былайша айтқан кезде, ол әлдебір себептермен, мысалға, өзінің бағыты бойынша жұмыс іздеп жүрген, немесе жақын арада жұмыстан шығып кеткен, өзіне қызықты жұмыс таба алмай жүрген, но өзінің ниеті бар жастар. Ол жұмысшы жастар. А НИТ санатындағы жастар дегеніміз, ол былайша айтқанда ата-анасының қамқорлығында ғана солардың ақшасына күн көріп өмір сүріп сол былайша айтқанда не жұмыс жасауға ниеттері жоқ, не оқуға түсуге ниеттері жоқ, армиядан да қашады, в основном жаңағы ауылдық жерлерде буллингпен ерекшеленеді. Буллинг дегеніміз мына өзінен кішілерге әлімжеттік көрсетумен, ақша жинаумен оңай табыс табамын деп ойлап сондай әрекеттермен айналысатын жастар. Біз көбінесе осы НИТ санатындағы жастардың санын азайту үшін қызмет атқарудамыз. Ол жастардың тізімі бізде Алматы облысының бойынша, өткен жылғы саны бойынша 46 мың жас болатын. 46 мың 901 нәрсе, почти 47 мың болатын.
Осы жылы біз олардың санын 33 мыңға азайттық. Қалай азайттық? Ол жастарды, айтқанда Ницан атындағы жастарды біз іріктедік, бөлдік. Оның ішінде жаңа декретте отырған ана-аналарды да жазып қойған, олардың барлығын алып тастадық. Қалған жастармен нақты Ницан атын шығарып алған соң, оларды уже ярмарка вакансия дейді ғой, бос жұмыс орындары жәрмеңкесі. Соларға былайша айтқанда арнайы хабарласып отырып, каждыйның телефон номеріне хабарласып, звондап, шақырып, кел осы жерге, сен осы жерден жалақысы көп жұмыс табасың. Каждыйның артынан қуалап жүріп, жұмысқа кіргізіп жатыр. Кейбір жастарды әскерге жіберді, кейбір жастардың болды моменттер. Өзімізге жаңағыдай мобилография, одан кейін жаңағы дизайн, видеограф жұмыстарына үйреттік өзіміздің мамандардың көмегімен, ешқандай қаражатсыз, дымсыз. Вот. Одан бөлек енді өзімізде облыста былайша айтқанда облыстық жастар ресурсталында 4 бөлім қызмет атқаруда қазір. Оның біріншісі ұйымдастыру бөлімі, жаңа сіз айтып отырған осы Қонаев қаласының орталығында, орталық алаңында немесе басқа да жерлерде тазалық жұмыстарын жүргізуді ұйымдастырып жүр. Жастардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін кино көрсетілімін ұйымдастырады әр бейсенбі күні, әр жұма күні. Жанды дауыс дейтін жастар аллеясы, ол жерге барып жастар өздерінің жаңағыдай шығармашылық өлеңдерін, әндерін немесе ұлы ақындардың не өлеңдерін оқып бір-бірлеріне, халыққа өздерінің өнерлерін паш ете алады. Одан бөлек енді жұмыс барысындағы берілген тапсырмалар бойынша кез келген іс-шараны өткізетін бөлім сол ең бастысы бізде. Одан кейін пиар бөлімі. Пиар бөлімі бізде эскиз, дизайн, видео, барлық осындай бұқаралық ақпарат құралдары мен жұмыс бағыттары бойынша жұмыс атқарады. Және де айттым ғой, жаңа Ницан атындағы жастардың былайша айтқанда өзінің бір сферасын табуына, саласын табуына көмектескен бөлімдердің бірі. Ол кісілер үйретіп, сол балалардан әйтеуір жоқ жерден мобилограф шығарып, хотя енді өздері де андай не емес, енді Қыран Талапек дейтін мықты мобилографтар сияқты профессионал емес, но соның өзінде. Одан кейін бізде жаңа жастар бастамаларын дамыту және Ницан атындағы жастармен жұмыс бөлімі бар. Ол кісілер әрине не істейді? Мемлекеттік бағдарламалардың бағыттары бойынша жұмыс жасайды. Жастарға берілген мемлекеттік бағдарламалар бойынша жыл сайын енді ақпарат ауысып отырады. Бір бағдарлама іске қосылып жатса, бір бағдарлама істен шығып жатады. Сол бағдарламаларды насихаттау жұмыстарын жүргізеді. Бос жұмыс орындары жәрмеңкесі, одан кейін экспресс жәрмеңке дейміз. Әртүрлі бағыттармен, салалармен ашық есік күндері, мысалға айтатын болсақ, тоже Ницан атындағы жастарды осы облысымызда жұмыс жасап жатқан завод фабрикаларға алып барып, мысалы айтсам, сенің ешқандай қызығушылығың жоқ, сені алып барады да, тоже самое осы жақтағы аккумуляторный заводқа алып барады. Ана жақтағы жұмысшылармен таныстырады, олар жұмыс процесін көрсетеді, қызықтырады жастарды, сондай моменттермен айналысады. Одан кейінгі төртінші бөлім бізде аймақтар бөлімі. Аймақтар бөлімі енді ол осы бізден бөлек 9 аудан, енді Алатау қаласы енді қосылып жатыр. Алатау қаласында пока штатымыз жоқ. Сол 9 аудандағы филиалдардың қызметін үйлестіреді. Осы жаңа басқа бөлімдер бойынша жоспар береді. Ең тиімді жобаларды іріктеп алып, солар бойынша тапсырмалар береді. Орындалуын қадағалайды. Былайша айтқанда сол. Жақсы, рахмет. Енді бүгінде көріп отырмыз, жалпы жастар ресурстық орталығы әртүрлі салада қызмет атқарып жатыр. Бүгінде еріктілерге тоқталып өтсек, жалпы көп жұмыстар негізі еріктілердің арқасында атқарылып жатады, иә? Осы жалпы Алматы облысында жастар ресурстық орталығына келіп тіркелген қанша еріктілер бар? Біздің Алматы облысының жастар ресурстық орталығына келіп тіркелген қазіргі таңда 130-ға жуық еріктіміз бар. Ол 130-ға жуық еріктіміз, енді көбісі ойлайды, бір моментте 130 ерікті келіп постоянно жаңағыдай массовка іс-шаралар өткізеді деп, жоқ, ол олай емес, ол қате ұғым. Былайша айтқанда енді ерікті деген сөздің өзі өз еркімен келу деген мағына ғой. Ол жастарға айтамыз, например, отдельный WhatsApp-тан, мессенджерлардан группаларымыз бар, соларға кімнің қолы бос, ертең давайте осындай бір жақсы іс-шара бар, ана жерде бір апамыздың үйі бар екен, қарт кісі 90 жастағы, соның үйін барып тазалап қайтайық десек, енді 130 адамнан мысалға айтатын болсақ, бір 15-нің 20-сының қолы тиеді. Сондай моменттер болады. Алматы облысында жастар ресурстық орталығына келіп тіркелгендер сол.
юстицияға барып тіркелген заңды волонтерский организация дейді ғой, 9 организация бар Алматы облысында. Қалған одан бөлек 12 организация бар, которые заңда тіркелмеген, юстицияға тіркелмеген организациялар. Жақсы, рахмет. Енді олардың жұмысы жалпы қай уақытта болсын, еріктілері қысы, жазы, жаңбырлы күн болсын, қарлы күн болсын, жалпы өзінің бір көмегінің қол үшін бір көмегім тисе екен деп осы үлкен жаңағы қарт кісілеріміз болсын, барлығына жанашырлық танытып көмектесіп жатады. Енді осы еріктілердің бір жігерлендіру, оларға бір былайша айтқанда еңбектерін бағалау бойынша бір оларды марапаттау сияқты бір шаралар өтеді ме? Әрине өтеді. Өздеріңіз білесіздер, осы бірінші жартыжылдықта Қазақстанның біраз аймағын су алып кетті ғой. Сол моменттерде мысалға айтатын болсақ, ең көп еріктілер келген кездер болды. Ол кезде біз фронт офис ашқан болатынбыз. Ол фронт офиста киім кешек, қажетті құрал, жабдықтар, саймандар не бар, қарапайым халыққа, суға кетіп жатқан жақтарға не керек, тамаққа дейін барлығын жинаған болатынбыз. Сол кезде мысал айтатын болсақ, сол еріктілер келіп көмектесті. Алдыясының барлығын біз ат жөндерін тіркеп, танысып, сөйлесіп, сол жерде анықтап отырдық. Ол жерде енді жұмыс жасап жүрген жастарымыз да келді. Жұмыссыз жастарымыз, тоже самое инициативный жастар дейміз ғой, солардың өздері де пайда болды сол көмекте. Оның барлығын қалай осы ситуация енді қалыпқа келді, суға кету бойынша барлығы тоқтады. Содан кейін облыс әкімінің атынан, министрлік атынан марапаттау жұмыстары жүргізілді. Одан да бөлек бізде әрдайым министрлік тарапынан нелер өтіп тұрады? Конкурстар. Конкурстарға осы еріктілерді, өзін белсенді танытып жүрген еріктілерге ұсыныс тастап, қатысыңдар, көріңдер, барыңдар, басқа қалаларды, облыстарды көріңдер деп жіберіп тұрамыз. Соответственно, сол бойынша марапаттарын алып тұрады. Сол. Жақсы, рахмет, Құдірет мырза. Жалпы жастар ресурстық орталығы жылдық жоспар жасайды. Жылдық жоспарға сәйкес жұмыс атқарады. Енді алда қандай жоспарлар бар, қандай іс-шаралар, ауқымды іс-шаралар атқарылады, осы жайында айтып өтсеңіз. Мен сізге осы ең жақын арадағы жоспарларымызды айтайын. Бізде 12 тамыз халықаралық жастар күні. Сол халықаралық жастар күні аясында бізде республика бойынша 10 күндік іс-шаралар жоспары ұйымдастырылуда. Сол жоспардың аясында кейбір облыстар енді өздеріне берілген тапсырманы бөлек-бөлек жасап жатыр енді. Мысалы айтатын болсақ, бірінші күнгі шараны бір ауданда өткізеді, екінші күнгі шараны екінші ауданда деп. Біздің облыстың басты бір ерекшелігі барлық аудандармен осы бір қала ғой қазіргі таңда енді Алатау қаласын қоспағанда 9 аудан бір қалада, сол жоспарды барлығына бірдей бекітіп, барлық ауданда өткізілуін қадағалап жүргізіп отырмыз. Атқарылған жұмыстар бойынша әлеуметтік желілердегі парақшалар, соның ішінде Алмобыл, Нижний пробел екіріз жастары дейтін парақшадан көрсеңіздер болады. Жақсы, рахмет. Енді Құдірет мырза, арнайы уақытыңызды көріп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Алдағы қойған жоспарларыңыз тек оңынан болсын дегіміз келеді. Рахмет. Қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше.